сәлем сәлем достар бүгінгі тақырып космический болады бүгін тоқтар Аубәкіріптің ғарышқа қалай ұшқаны туралы айтып беретін болам. жақсылап тыңдап алыңыздар мұндай еш ешқай жерден таппайсыздар тоқтар әубәкіровке алғаш рет ғарышқа шуға ұсыныс жасаған кім деп білетін болсаңыздар комментке жазып кетіңіздер күтетін боламын так беске кейін тез жазыңыздар бір екі үш төрт бес жалғастыра беругек сияқты иә барлықтарыңыз дұрыс тапқан сияқтысыздар деп ойлаймын иә yeah, мұхаммед қонаев сол жылдары ол космосқа қазақ ұшса екен деп ойлап жүрген көрінеді бірақ ол кезде тоқтар ағамыз жаңа фирмаға тұрып жұмысын тастай алмаған екен екінші рет авиация министрі буран шатылына командир етіп шақырғанда да бара алмай қалыпты наконец то үшінші рет барлығы оңынан болып тоқтар ағамыз ғарышқа ұшатын болып шешілді 1991 жылы тоқтар әубәкіровқа шымбұлақта отбасымен демалып жүргенде жаңалықтардан Нұрсултан назарбаев оның ғарышқа ұшуға дайындалып жүргенін баяндайды оны жаңалықтан естіп қалады таң қалған тоқтарағы дереу назарбаевқа барады қашан ұшамын деген сұраққа назарбаев бүгін 1800 де мәскеудегі тас ғимаратында болу керексің деген екен Аңтаң болған тоқтар әубәкіров бұлғалай мен отбасымен мына жерде шымбұлақта демалып жүр емеспін дегенде келесі рейсті күтейін деген кезде назарбаев болды кезескенше барасың бітті деген екен Сомен мәскеуге ұшатын рейсті тоқтар әубәкіров ағамыз үшін тоқтатып ақыры кешке ол мәскеуде тас ғимаратында советтік және шетел журналистері алдында ғарышқа ұшатыны туралы сұхбат бері пресс конференцияда отырған екен осылай тоқтар әубәкіров ғарышқа ұшты жеті күн 22 сағат 13 минутта ғарышта болды көп ғылыми дәлелдемелерді алып келді міне достар халық қақарманы қазақтың маңдайына біткен марғасқа ұлдарыңыз тоқтар әубәкіров осындай оқиғалармен ғарышқа ұшты видео ұнаса бізге лайк қойыңыздар қазақ тілді контентті қолдауды ұмытпаңыздар достар